балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Жаңа тракторды өртеп жіберді. Әкең айтушы болма. Осындай жылы кабинетте жұмыс істегісі келетіндердің аз емес екенін өзіңді білесің. Адам күні адам мен деген. Сол күні жасық қандай жағдайға душар болды, соны айтып берші. Сен білесің ғой, неменеге сұрай бересің? Ертең жауап беретін екеуміз ғой. Әңгімеміз бір жерден шықсын деген ғой. Дәулет рекетпен айналысып жүргенде қалайша? Дәулет рекетпен айналысты ма? Секе, не ғой, бір маңызды шаруа шығып қалды. Есінде болсын. Бір шаруаны бастап, жарты жолдан тастап кететін адам мен емес. Үйді сатып, ақшасын өздеріңе берем. Ей, ақымақ, сен үйің сон шақша тұрады деп кім айтты саған, а? Енді. Жүр, тоқта. Сен араласпа. Келеді саған да кезең. Адам сияқты келістік қой. Мен Санжармен сөйлесіп отырмын. Жайсик, жақсы кетіп қалдым. Өлтіргендерді қалайды өзің табам. Жердің астына кіріп кетсе де, ерте ме, кеш пе, бәрібір табам. Мен Жайсикті өлтірген жоқпын. Ол менің досым болатын. Дұрыс айтасың. Тірі кезінде соңғы рет сен қасында болғансың. Қиын жағдайды тастап кеткен деген әңгіме бар. Оны кім айтты? Мен кафеден шыққан кезде ол тірі болатын. Көшенің қақ ортасында қалай атып кетіп жүр онда? Оны білмеймін. Біз кафеде отырған кезде біреулер келіп тиісті. Сосын олар кетіп қалды. Мен Дәулетке кеттім. Дәулет. Иә. Сосын маған бармен хабарласты. Осылай кафеде төбелес болды. Жәсікті өлтіріп кетті деді. Сенің осы айтқаның күмәнің бар ма? Кім екен өлтіріп кеткен? Оны мен қайдан білейін? Шын айтам, мен оны өлтірген жоқпын. Санжар, сен мені білесің. Сен сияқтылардың талайының көнім ұстаған. Жүр. Тыңдашы мен? Саған да кезек келеді. Кезек келгенше кеш болып қойды, тыңдашы мен? Айта бер. Санжар маған келгеннен кейін барып бармен хабарласты. Сосын? Бір 10 минут өтер өтпес бармен телефон соғып төбелес болғанын айтты. Санжар ол кезде менімен болған. Жауап бересің бе? Жауап берем. Жарайды. Жүре тұрыңдар. Егер бірден шығып жатсын, қалай да болсын, тау болам. Құтың ба? Қатын жібереме деп ойлап. Келгеніңе рахмет. Мен қазір жол жүрем, әкешеме барып қайту керек. Бірдей болып қалды ма? Жай, бір шаруаларға байланысты. Жәнібек, сен есепшілерге айт.
тұлпарлықтарға төленетін қаржыға байланысты ұсыныстарын дайындап қойсын. Ақшаны бірден төлемейміз. Төрт кезеңге бөліп төлейміз. Жақсы, оны өзім қадағалаймын. Біз мұны келісімшартқа қосымша ретінде жібереміз. Қазір Майра борыштама жинауға кетті, түстен кейін саған кіреді. Жарайды, алаңдама, бәрі жақсы болады. Міне, өзі де келді. Жәнібек осында екенсіз ғой, сіз маған керек едіңіз. Жақсы, онда мен жүрейін. Міне, мынаған бұрыштамаңыз керек. Жоспарлы бөлімдегілер қолдарын қойды ма? Әлі қойған жоқ. Кімнің бірінші қол қойғанда тұрған не бар, бәрі бір қояды ғой. Алдымен жоспарлы бөлімдегілер қолдарын қойсын. Сосын мен қоям. Жәнібек, олардың басшылары қазір іссапарда жүр. Ертең келеді, тіпті дүйсенбі күні келуі де мүмкін. Онда мен шаруам жоқ, Майруша. Айтпақшы, түсте не істейсің? Түскі тамағымды ішем. Онда түскі асқа менің кафеме кел. Бір жағынан жұмыстарды ақылдастырамыз. Жақсы, көріскенше. Жоға түсіп, екеуміз шығарып қайтса қайтады. Рахмет, жұмыс көп. Өзің біл. Не ғой, араша түскеніңе рахмет. Ештеңе пейді, өзіңіз ғой. Жасикті қиын жағдайда тастап кетпегеніңе сенім. Бұжыр әлі келеді. Онда мен шаруам жоқ. Сенің айтқан адамдарың да тауып алады. Әй, олар табылмайды. Оған да біраз уақыт өтіп кетті. Олардың біразы бұл өмірден де өтіп кеткен болар. Егер табылған жағдайда да олар менің сөзімді айтады. Байқа, бала, байқа. Сосын, артық кеткен жерім болса, кешір. Бәрі жақсы. Аман бол. Ауырма. Құлдандым ба, келдің бе? Саманыз ба? Барынша тезгілік отырыстым. Не болды? Ассаламу алейкум. О, Мәди, қалайсың? Жақсы. Амансыздар ма? Әкеме не болды? Аман есеміз. Әкең де жаман емес. Оған қазір жүрегіне салмақ түсіруге болмайды, өзің білесің ғой. Иә. Біз оған еш нәрсе айтқан жоқпыз әлі. Нені айтқан жоқсыздар? Жағдай былай болды. Әлішер, балам қайдан жүрсің? Ассалам алейкум, қалайсыз? Бүгін демалыс күнім ғой. Сондықтан сіздерге келіп, амандықтарыңыз біліп қайтайын дедім. Бәрекелді. Келгенің жақсы болды. Жүр үйге. Апасы, Алтынайға шай қойсын. Қазір, қазір, қоямын. Жүр. Жүр, балам, үйге. Жүр, жүр. Ой, келгенің жақсы болды. Лида тәтей, сәлеметсіз бе? Привет, Дәулет. Амансың ба, Дәулет? Бауырсақ же, қарлығаш екеуміз жаңа ғана пісірдік. Жоқ, рахмет. Линда. Линда түскі тамағын ішіп жатыр ма? Көрген жоқпын. Таң астан кейін көзіме түспеді. Өз бөлмесінде шығар? Жақсы. Лида тәте, түскі тамағын апарып берейін. Жарайды, апарып бер. Қазір табаққа салып берем. Бір-екі бауырсақ салыңыз. Бір-екі өнес молдауынан ал. Бауырсағымыз дәмді болыпты. Вкусный. Иә, дәмді екен. Айттым ғой саған. Иә, кіріңіз. Түскі ас.
Бөлмеге тапсырыс беріп едіңіз. Рахмет. Келдің бе? Құдайға шүкір. Неге екенін білмеймін, қатты алаңдадым. Тамаққа да тәбетім болмады. Неге? Жігіттер ғой, дыбыс режиссері. Ага. Шамасы бір тығыз шаруа болып қалған шығар. Алло? Сәлем. Не болды? Қайта не болды деп сенің өзіңнен сұрақ алдыр едім. Қане жоғалып кеттің? Жоғалып кеткен жоқпын. Қазір қолым бос емес. Өзің келемесің ғой. Қолым бос емес дейді. Сонда не істеп жатсың? Европаны аралап жүрсің бе? Оны не істейін деп едің? Бірдеңе айтайын деп едің? Әрине, жұмыс істегім келеді. Телеарнадан хабарласты. Сені өздерінің бағдарламаларына шақырып отыр. Қай уақытқа? Аптаның аяғына. Сені келеді деп айттым. Білмеймін. Линда, дәл қазір сенің орындауыңдағы әндерге сұраныс онсыз да аз. Енді тіпті тыңдаушыларыңды жоғалтып аласың. Іздеп жатыр ма? Бағдарламаға қатысуға шақырып жатыр. Келу керек, дей ма? Алло? Сәлем, Линда. Қалайсың? Сен әлі сондасың ба? Иә, не болды? Алаңдайтын ештеңе жоқ, бәрі дұрыс. Тек үйге қашан қайтпа қойың бар? Көп ұзамай барып қалармын. Мариям, қазір сөйлесе алмаймын. Саған өзім кешірек хабарласам. Ал керек болса, тіпті сөйлесуге де уақыты жоқ. Мынаң сұмдық қой. Сәлем, сұлуым. Қорқытып жібердің ғой мені. Кешір енді. Қайда барасың? Бірге тамақтанып қайтуға қалай қарайсың? Мен де тамақтануға шыққанмын. Жақсы. Мариям. Иә. Линданы көрмегеніңе көп уақыт болды ма? Көп болды. Өмір қолы босамайтын қыз ғой. Не істеп қолы босамай жүр екен оны? Істейтін шаруалары көп болып тұр ғой. Кетіп пе? Алло, тұра қал. Оның не істегелі жүргенін біле алмадың? Бірақ досқынға қарсы әрекет жасайтын анық. Сен оған әрине көмектесемін деді. Иә, көмектескенде қандай? Көмектескенде қандай? Досқын оны тығырыққа тіреген кезде оның жаны мұрнының ұшына келетін болады. Менің көмегімнің арқасында. Мұнан гөрі мен де қарап қалмаспын деген дұрыс сұрақ болады. Оның өзі бүгін қайда кетті? Әкешімнің үйіне кеттім деген? Қайда кеткен ит біліп пе? А? Досханның әлгі фирмасы мен келісім шарттарды қадағалап отыруымды сұрады. Сосын? Біріншіден, бүгін ешқандай құжаттарға қол қоюға сауқым болмайды. Ал екіншіден, мен бұл жерге соның шаруаларын қадағалау үшін жұмыс кіріп пе екен? Қысқасы, уақытты соза тұрасың ғой. Сәлем. Амансың ба, Мәулен? Рахмет. Қалай? Бұрыштамаларды жинап болдың ба? Әлі жинап болған жоқпын. Бәрі түскі тамаққа кетті ғой. Иә. Бастық орында жоқ. Жұмысқа бармай қоюға да болады. Жәнібек, Әлішер кез келген уақытта келіп қалуы мүмкін. Сен оны білесің ғой? Кейде таңғалтыда жұмыста отырады. Ол енді қайда кеткеніне байланысты ғой.
Ал егер алматылық жабыттаушы досына кетсе, онда кешікпеуі мүмкін. Тұлпармен жұмыс жасаймыз деп шештік қой. Досхан Қасымұлы... Алишер, асығатын емес қой. Сен қалай ойлайсың? Білмедім. Менің ойымша, тұлпарлықтар мен келісім шартты бекітуді Алишер әдейі сөзіп отыр. Досхан айтқан соң көнбеске амалы жоқ. Әйтпесе көздегені басқа еді. Сонда көздегені не? Майрыжа, біз енді кішкентай бала емеспіз ғой. Жабдықтаушы компанияны Алишер өзі тапқан. Барын салып, соны тықпалауға тырысты. Және сол еңбек үшін сол жақтан қомақты сыйақы алуды қажет емес. Солай де. Мүмкін емес. Алишер адал адам сияқты болып көрінеді ғой. Иә, пионер сияқты. Енді кімнің ішінде не жатқанын білу оңай емес. Әйтсе де ол өзіне жақпайтын адамдардан құтылуға тырысады. Оның ең оңай шешімі қысқарту. Жарайды, маған саңырауқұлақ сорпасы мен Цезарьге тапсырыс беріңдерші. Мен қазір келем. Бетіме опа жағып алайын. Саған не болған е? Есің дұрыс па? Оны мұнда неменеге шақырдың? Бәрі дұрыс мәуле. Бәрі дұрыс. Өсек тасуға келгенде, Майра алдына жан салмайды. Оның құлағына жетті дегенше, бүкіл компанияға жария болып дейді. Бұл тек жай сөз ғой. Оған бәрі бір. Ол өтірікті шындай, шындық құдай ұрғандай қылып жетсе. Сосын Алишердің абыройы айрандай төгілетін болады. Сен барыңды салып, неменеге тыраштанып жатсың? Әлде менің алдында айыбымды жуып шайын дедің бе? Мәулен, сен айтып отырсың. Екеуміздің дейлеп жүргеніміз бір терінің пұшпағы емес пе? Иә. Өзір жақсы, құнарлы. Үш жорым гектарға жоқ. Тура біздің жермен шектесіп жатыр. Олай болса, жақсы екен. Өз жерді тапқан мәдей. Жалғалуға болатын біліп жүргенде өзі. Ойласа келе, өз жерге картоп егеміз деп шештік. Барлық жерге ме? Енесі бар. Ал керек болса. Бәріне де картоп егіп тастаймыз. Бүгінде картопқа сұрамыз көп. Соқа сайманымыз дайын. Жаңа трактормен екі үш күнде жүртіп тастаймыз, солай ма мәди? Иә, әке, үш күнде жүртіп тастауға болады. Міне? Үлгересіздер. Алла қаласа, күзде өнім жинарда тағы да бір трактор аламыз. Әке, бәрі жақсы, ең бастысы мынау шаруашылықты бір ретке қойып алыпсыздар. Мен соған ризамын. Бұның өнімін көретін болсаңыз, бұл сіздің денсаулығыңызға да пайдасын тигізеді. Әлішер, мен бүгінде фермаға барудан қалдым. Мәдиге ақылы кірді. Бәрі өзі істейді. Мәди, кішкентай күнінен осындай алғыр болады. Айтпақшы, анау кәсібің не болды сенің? Түйе құс фермасын айтам. Мәдиге ақылы кірді деп әлгінде айттым ғой. Ең бастысы түк пайдасы жоқ ойлардан арылды. Бүгінде барын ташымтасы мен өзіміздің шаруашылығымызға қарап жүр. Енді барлық шаруашылықтың тізгінін мәлеге ұстатып, өзім зейнет демалысына шығам. Немерелеріме қарайын. Мұным қолай? Өте дұрыс, әке. Дем алу керек адам бұл. Иә. Әлішер, шай ішіп болсаң, сыртқа шығып біраз жүріп қайтайық. Мен саған анау жалғалған жерімізді көрсетейін. Әкесі тоқтай тұршы. Әлшер шайын ішіп алсын.
Апа, болды, іштім. Рахмет. Жүріңіз, барсақ барып қайтайық. Әке, үлгересіздер ғой. Мына күн райы да бұзылып кетті. Жаңа жаңбыр жауады деген. Жауын астында қаласыздар. Қайдағы мәни, күн шайдай ашық емес пе? Біз алыс құзамаймыз. Осы төңіректі бір жолып қайтамыз. Иә, жүріңіз. Алла, басым. Апа? Апа, не болды сізге? Апа, не болды? Басым бір түрлі айналып кетті. Апасы не болды? Дәрігер шақыртайық. Жоқ, керек жоқ. Жатып тынық қарым дұрыс шығар. Апа, сізге қан қысымын өлшеу керек. Жатып демалыңыз. Сонымен Линда Көкшетауға кетті дейсің бе? Әлгі туристік базаның нақты қай жерде орналасқанын білмеймін. Әйтеуір сол жерге кетті. Қашан келеді? Мен білсем, тіпті қайтатын ойы жоқ сияқты. Ол жер қатты ұнап қалыпты. Түсінбедім. Линданың талғамы осыншама төмен деп ойламаппын. Әлгі Дәулетпен байланысып, қайдағы бір қаңғыған спортшы оны қайтеді екен. Енді Линда кішкентай қыз емес қой. Иә, оның мұнысын мен тек өтпелі сезім деп білемін. Романтика, экзотикаға жақын Линданы мен білемін ғой. Ол оған тұрмысқа шықпайды, көрде тұр. Біраз ойнап күлгеннен кейін ақылға келеді. Қыздар, ай қыздар, қандайсың. Иә, біз сондаймыз. Бірақ осында кезде қасыңда нағыз ер азамат болса ғой, шіркін. Алло, Шолпанка, сәлем. Жағдайың қалай? Ай, иә. Менің не естігенімді білесің бе? Масқара. Осы жұрттың бәрі Әлешерге риза болып, тіпті шаң жуытпайды ғой. Кіршіксіз, таза, адал, нағыз жігіттің сұлтаны деп жер көкке сиғызбай мақтайды. Иә, қайдағы? Ол әлгі мәуленді бармақ басты көз қысты әрекеттер үшін жұмыстан шығарып жібермеді ғой. Міне енді өз адамдарын жинап жатқан сияқты. Негізі оның көздегені бір сияқ сияқты. Міне елдің бәрі мақтайтын Әлешер осындай адам болып шықты. Жарайды, кейін хабарласам. Жақсы. Сен не өсек айтып жатырсың? Мен өсек айтып жатқан жоқпын. Әңгімелесіп отырмын. Ал сен неге елдің әңгімесін тыңдайсың? Әлішер Ермаханұлы туралы өсек аян таратушы болма. Маған ақыл үйрететін сен емес, Зарина. Егер мен айтсам, естіген білгенімді айтамын. Сен еш нәрсені де білмейсің. Қайдағы жоқ бірдеңені ойдан шығарып аласың да? Олай болу мүмкін емес. Оны қайдан білесің? Шырпыр болып жақтай қалыпсың ғой. Әлде түскен пайданы екеуміз бөлсеміз деді ме? Сен қалағаны өзің. Зарина, қолыңды ербеңдетпе. Егер түскен пайданы Әлешер өзі көздесе, онда бұл оның жеке шаруасы. Ал жұрттың көзінше, сүттен ақ судан таза болып көлгірсуінің қажеті жоқ. Апа, қысымыңыз қалыпты. Алтынай, әкеге барып, қан қысымын өлшеп жіберші. Жүрейді. Апа, бәрі дұрыс па? Бізді қорқытып жібердіңіз ғой. Менің денсаулығым дұрыс. Ана әкең фермаға бармасын деп істеген ісім ғой. Неге? Неге кен фермаға бармау керек? Біздің жаңа тракторымыз өртеніп кетті. Қалай? Әкем оны білмейді. Мәди, өртенгені қалай? Ана Сұмырай Болатбек қой. Мас күйінде
айдаған. Ой. Содан темек тартқан ба білмеймін әйтеуір. Түгін қалдырмай өртеп жіберді. Болат бегенде үйін сатпақшы. Ода не аласың? Отыпты үйін сатқан күннің өзінде сенің тракторыңның жарты құнын төтелмеді. Иә. Егер оны әкем білетін болса... Ойбай, әкең біле көрмесін. Сондықтан біз... Қысқасы, Әлішер, маған тағы да қарызға ақша берсе. Түсінікті. Мәдем, мен қазір өзімде ақшадан қысылып жүрім. Ол енді бір 25 мың болады ғой. Шынымды айтсам, дәл қазір менде ондай ақша жоқ. Айдың соңында болмаса. Мүмкін біреуден қарыз алып көрерміз. Ой-ой, қиын болды ғой. Бұл бір сұмдық болды ғой. Әкең күнде фермаға барғысы келеді. Оны бір ай бойы фермаға жібермей, үйді қалай ұстап отыра аламыз. Мүмкін әкемізді бір жерге демалысқа жіберсе. Ой-ой, бұл бір тапқан ақыл болды ғой. Әлшер, оны Қарағандыға жіберсе қайтеді. Саған тағы да тексерілу керек деп айтамыз. Иә. Кем дегенде 2-7-ге болса, сол уақытта өзім бірдеңе ойластырып та бар. Көрейік енді. Ал әкем көнбесеші. Бір нәрсе қып көндірерміз. Әйтпесе, менің тексерілуім керек деп айтайық. Сенсіз бармаймын, қорқамын дейін. А? Бұл қалай болады? Тек әйтеуір әкелерің білмесі болды ғой. Жарайды. Оны мен әкеммен сөйлесіп көрейін. Па. Уақытың қалай өткенін байқамай да қалдым. Алмаған бір ғасыр өтіп кеткен сияқты болды. Рахмет саған. Өмір естен кетпес күндер болды. Қайта саған рахмет. Келгеніңе. Қарамаш маған олай. Әйтпесе шақа мінгеннен кейін жылаймын. Алматыға қайтқым келмейді. Енді амал жоқ. Қайту керек қой. Біз бірақ жарыспен Алматыға барамыз жақын арада. Қашан? Білмеймін, бір-екі аптадан кейін белгілі болады. Ол жарыстарды асыға күтетін боламын. Сені суретке түсіріп алсам бола ма? Не үшін? Ұялы телефоныңа қоясың ба? Алғашқы бетіне қоямын. Онда болады. Қазір? Болды. Менде сенің суреттерің бар. Қайдан алдың? Айтпайын. Қазір, баса кел қазір. Жақсы онда. Жақсы. Төлен аға! Жарайды, мен кеттім. Жақсы. Ағай, соңын. Ға, не өрсіндер? Дайындық қайыр. Бұл ама? Болады, болады дайындық. Болады, әрине болады. Не, жақын арада Алматыға жарысқа барамыз. Жарысқа? Біз? Барамыз. Жігіттерге айтып бар, дайындалдар. Бар, бар. Апан қалай балам? Дем алып жатыр. Шаршағандықтан дейді. Қасында Мәдемен Алтынай бар.
Міне көрдің көбі. Адамның жасыл қойған сайын ауыруды айналдыра береді. Әлшер, әлгі өткінде өзің айтқан шаруалар шешімін қалай тапты? Тура, сіз айтқандай жасадым. Жаман емес. Дұрыс дегенсің адам. Адалдың атарып тонтоз байды дейді адам қылсақ. Адамға керегі әуелі абыройға. Әке, сізге бір ұсыныс айтайын деп едім. Қандай? Бір екі ай менің үйіме барып қайтсаңыз. Дәрігерге қаралып, емделіп қайтасыз. Әйт, балам, апарып тағыда торға қамақ қойдың болдың ба? Ой, әке, тор болса енді тор шығар, бірақ менің сіздерден басқа кешем жоқ. Сондықтан солардың ұзақ өмір сүргенін қалайым. Мен ойш, ана апаңды алып бар, сол қаралсын. Апам да қаралсын, бірақ енді апам сіз ешқайда бармайды ғой. Оның рас. Бұл мен сіз ешқайда аттап баспайды. Білмейім, балам. Мәдиге кім көмектеседі? Алтынай балалармен жалғыз қалады ғой. Әке, Мәди шаруаны тізгінде болған сияқты. Өзіңіз айттыңыз ғой. Ол, сен алып тұрып кеттің. Әке, отырыңыз. Қалайсың? Тәуір боқ балдым. Апасы? Әлшер? Қарағанды қалып көтсем дейді. Барып, дәргерге көрінсең дұр дейді. Бұған не дейсің? Рас ба? Өзімді соны ойлап жүредім. Екеуіміздің де дәргерге көрінгеніміз дұрыс болады. Жақсы онда, жиналайық? Жақсы. Не, қазір ме қалайша? Мен де қазір жол жүрім, ертең жұмыс күні. Сіздерді бірге ала кетейін. Сен жұмысыңнан қалма, балам. Біз кейінірек барамыз. Жоқ. Әлшермен жетіп алғанымыз дұрысымыз бі? Е? Кейімдерімізді қазір мен жинай салып, құдай-ау, солды сөз боп ба? Құдайымай. О! Саламатсыз ба, Қайырхан аға. Добрый вечер. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Майнур. Саламатсың ба, Алек. Қал жағдайын қылай? Рахмет, бәрі жақсы. Ну, Алек. Алек, қонақтарды көріп тұрсың ғой. Екі бөлме керек. Бос бөлме болмай тұрады. Бәрінде кісі бар. Жоқ, қалай. Кісілерің кім? Демалушылар. Неге алдын ала хабарласып ескертпедіңіз? Егер ертерек айтқаныңызды алып қояр едім. Сонда ешқандай бос бөлме жоқ па? Жоқ, кей бөлмелерде кісі тіпті тығыз. Қызық болды ғой, Алек. Қонақтарды кері қайтара алмаймын ғой. Бірақ қазір шынымен де бірде бір бос бөлме жоқ. Алек, сонда қожайындарға да орын жоқ па? Мұның қалай? Ең болмаса бір коттеджді босатып қоймаймысың? Ия, өз есебің түгел, тегін тамақ, жұмақтағыдай тұрмыс. Әрине, сондықтан ештеңеде ойламайсың. Тағы не керек? Майнур, енді... Дәулет қайда? Спорт залында. Дәулетті тап, бізді орналастыр. Оған дейін осы маңайды аралап қайтайық. Қане, тездет. Жұмақтағыдай жүрсің дейді. Ал керек болса. Әлшер, рахмет, бір тығырықтан шығардың. Енді тракторға ақша табу көрек. Мәди, қолымнан келгенше көмектесуге тырысам. Өзімді іздестіремін ғой. Міне, әп сәтте бізде дайын болды. Ал, Әлшер,
Жолға шығамыз ба? Иә. Әкел. Алтынай, айналайын. Балаларға ие бол. Жақсы жолдарыңыз болсын. Кеш жарық. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Иә, Марат, аманшылық па? Тракторларыңыз табылды. Қайдағы тракторды айтасыз? Өздеріңіздің тракторларыңызды айтамын. Егістік алқабында табылды сол жерде. Түгі қалмай жанып кетті. Аға, жердің әкімшілікке қарайтынын білесіз. Енді сіздердің түсініктеме жазуларыңыз керек. Айыппұл төлейтін шығарсыздар. Қарағым, тоқтай тұр. Әлгі трактордың біздікі екеніне көзім анық жетіп тұр ма? Неге жетпесін? Нөмірі сіздердікі, әлгі жаңа тракторларыңыздың нөмірі. Демек сіздердікі? Мәди, мұна Марат не айтып тұр? Мұны айтып тұрған сөздер рас па? Біздің жаңа трактор өртеніп кеткен бе? Жанып кеткен, аға. Түгі қалмады. Енді түсініктеме жазуымыз керек. Оны неге айтпадыңдар? Неге? Әке! Берке! Су! Не болды? Су беріңді жүр! Тезірек! Ана бөлмеге жақсы! Жүр, алып жүр! Мәке, көтер! Құдайым ай! Құдайым ай, енді қай! Дерекен, бұл жайында хабар бар мен? Абайлен! Мәке, жет қыз! Неге отырға айттыңдар? Неге? Еркеш, қаш етті жоқ. Жедел жәрдем шақырыңды. Иә. Алло. Мені неге алдықтыңдар? Мәди. Әке, сізге айтпаған себебім ауырып қаласың ба деп қорықтым. Қашан өртеніп еді? Алдын күні. Болатбек мас болып, рөлге отырған. Қалай өртеніп кеткенін өзі де білмейді. Қайда қалдырыпты? Егіс алқабында қалдыр кетіпті. Болатбектің өзі қайда? Үйінде. Қазір мас болып жатыр. Әліше. Сенде біліп бердім. Мен алып кетпек болғаның содан екен ғой. Білмей қалсын дедің ғой. Қазір жедел жәрдем келеді. Әке, қайда барасыз? Болатбекпен сөйлесем. Қайтесің онымен сөйлесің? Әке, жатыңыз. Болатбекті осында шақырыңдар. Тап қазір. Тез, барып келейін. Біш. Тап осылай алдайтындарыңды кім білген? Біз сенің денсаулығыңды ойлап. Денсаулығыңды ойладық дейсің бе? Кішкенде бала құсатып алдадыңдар. Мен жақсылап жарысқа дайындалу керек. Алматыға тағы кім барады? Білмеймін. Сендердің жақсы көретін олимптарыңда баратын шығар. Жарайды. Жақсы. Саған айтатын бір әңгіме бар еді. Я, отырыңыз. Қожайындар тағы да достарын ертіп келді. Тым келгіштік бетті ғой. Бөлме тауып беріңдер дейді. Қайтеміз. Бір бос бөлме бар ғой. Ленда кетіп қалды емес пе? Оларға екі бөлме керек. Қызық екен. Жарайды. Онда менің бөлмемді беріңіз. Сіздердікінде түнерім. Онда сенің бөлмеңе қосымша бір керует қоярмыз. Сонда бәрі сыйысады. Олег Петрович. Олег Петрович. Без меня все. Бәрі менсіз-ақ өздеріңіз жайғастырыңыздар.
Иә, Лида тәтей менің киімдерімді жинай салар. Үйге кел, күтеміз. Иә, жақсы. Алло? Дәулет, сәлем. Әкеміз ауырып қалды. Тез жет. Қашан? Болатбек! Болатбек!